Ел тәуелсіздігінің 25 жылдық мерейтойына орай Алматы облысында 25 кәсіпорын іске қосылады. Олардың қатарында ауыл шаруашылығы кешені, баламалы қуат көзін өндіру нысандары, кен байыту және құрылыс материалдарын шығарумен айналысатын өндіріс ошақтары да бар. Бұл жобаларды жүзеге асыру үшін жалпы құны 50 миллиард теңгеге жуық қаржы жұмсалды. Соның арқасында Жетісу жерінде қосымша 2200-ге жуық жаңа жұмыс орны ашылады. Аталған кәсіпорындардың бірі Текелі қаласындағы жылына 400 мың тонна шойын шығаратын тау-кен өңдеу кешені. Бұл нысан 90 айының 6-сы күні өткен телекөпірде мемлекет басшысына таныстырылған болатын. Зауыт тол қуатында жұмыс істеуге көшкен кезде 500 жергілікті тұрғын жұмыспен қамтылады. Кәсіпкерлердің өздерінің ақшасы салынған. Біз жақтан бұл көрсеткен көмек ол, мысалы, жерін бөліп беру, рұқсат қағаздарын дайындап беру, административтік жағынан, мысалы, электр жүйелеріне қосылу, су тартып беру жұмыстарына көмектестік.